Сарарқа газ құбыры іске қосылды. Бұл туралы энергетика министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Олардың мәліметі бойынша аталған құбыр белгіленген мерзіммен бірнеше күн бұрын пайдалануға берілген екен. Қызылорда облысынан бастау алған газ құбыры отандық көк отынмен еліміздің солтүстік, орталық және Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Теміртау мен Жезқазған қаласын қамтымақ. Сондай-ақ жақын маңдағы 171 елді мекенге газ беріледі. Айта кетейін, Сарарқа газ құбырының құрылысы 2008 жылы басталған, жобаның жалпы құны 267 миллиард 300 миллион теңге.